Ассалаумағалейкум қадірмен көрермен, сіздермен бірге шұқылақ арнасы және оның жүргізушісі мен Дәулет. Бүгін бұл видео сабақта сіздермен бірге, яғни бізге бүгін ремонтқа келіп түскен телефон A3 2017 Samsung келген мәселесіне көріп тұрғандарыңыздай Google аккаунт блокер құсына түсіп алған. Және бұл жерде Android версиясы 7. Баршамызға мәлім болғандай, Android 7-лерде қазір талбекпен кіре алмаймыз. Ал енді бұл A версияларында, A серияларында Samsung-тың ол талбекке мүлдем кірілмейді бұнда. Voice Assistant бар бұнда, талбек емес. Сондықтан мұнымен біз қалай Google аккаунтты Android 7-ні ашуға болады. Яғни қазір бізде 2021 жыл мамыр айы, май айтқанда. Енді біз қалай істейміз? Үй жағдайында істеулеріңізге болады. Егер телефон ремонтын істейтін болсаңыз, онда сіздерге мәлім болған программа компьютерде мынандай Yazi Samsung FRP Tool 2020 деген осы программа керек болады. Енді онымен біз не істейміз? Оны біз телефонға сұғамыз. Не сұғылды, бірақ компьютер оқиды ма екен? Соғанда мәлім. Со жағына да қарайды. Егер компьютер оқылмаса, драйвер ештеңе орнатылған жоқ. Қазір бұлай істейік. Яғни осылай жасап, біз FRP байпаспенен жіберіп көреміз. Яғни YouTube-қа кіретін ссылканы жібереді ол бізге. Яғни онымен біз YouTube-қа кіре алмаймыз бәрібірде. Ол жолында қазір көрсетеміз. Қалайша бұның, қалай пайдаланамыз, қалай кіреміз деген сияқты. Онда қазір кіре алмайтын болсақ, не үшін көрсетіп жатсың деген сұрақтар болуы мүмкін. Оның шешімін көрсетеміз қазір. Тағы бір рет сәлем дейміз бе, қалай дейміз? Яғни жаңа A3-дің несі ғой? Жаңа болғанда бұл 2 күн алдын келген болатын бізге. Және егесе істейтін болып қайталап кеткен еді. Бірақ қайтадан келді. Яғни кешегідей біз көрсеткеніміздей, мына жерде A310-да телефонда компьютер оқып тұр, ал кеше оқымай тұрған бізде. Себебі заряд алатын жерін біз ауыстырдық. Мінекей. Заряд алатын жерін ауыстырып тастадық. Ол жарамай қалған екен. Орнын біз алып тастадық. Яғни орнын ауыстырғаннан соң бізде компьютерді, қазір компьютерге шықсақ, жерде оқиды. Және мына жерден мінекей A316 деп оқып тұр ол бізде. Енді қараңыздар. Осылай сіздердің түбі егер оқымай жатса, түбін ашып қарап көресіздер. Арқасын түбін заряд алатын жерін ауыстырасыздар. Немесе ауыстыртасыздар. Жай қарапайым қолданушы болсаңыз. Мінекей мына жерде біз енді FRP байпас дегенді басамыз. Мына жерде окей. Және қарап тұрсаңыздар, бізде телефон Google аккаунтқа құлтанып қалған. Подтверждение аккаунта деп. Және қараңыздар. Байпас FRP-да басқан соң бізде Yazi Firmware деген тұр. Мына жерде View, яғни просмотреть деген шығады. View дегенге біз бассақ, YouTube-қа кіреміз, бірақ YouTube-да бізде обновление сұрайды. Мінекей бұны кешегіде, яғни осы видеоның басында біз айттық. Сол кезде ол бізде түбі істемей тұрған, ол жаңа түсінікті. Енді біз не істейміз? Обновить дейік десек, ол бізден YouTube-та Google аккаунтты сұрайды. Google аккаунт жаз деген сияқты. Біз енді Google аккаунтты білмейміз әрине. Енді біз не істейміз? Мына жерде даледе бассақ та кіре алмаймыз. Ана жеріне жазылып кеткен екен. Мінекей. Енді бұл жерден біз артқа қайтамыз онда. Артқа қайтқанда, мінекей Wi-Fi-ға қосып қойғанбыз деген сияқты. Мына жерден қазір былай көрсетейік. Мінекей. Енді біз телефонды онда біз өшіреміз де. Телефонды өшіреміз. Өшіреміз. Қазір өше берсін. Және бізге керек болатын тағыда флешке немесе USB OTG керек болады. Мінекей. Сіздерге керек болатын приложение Quick Shortcut Maker деген приложениені скачать етіп аласыздар. Яғни басқа телефонға скачать етіп кәдімгі андай флешкеге өткізіп аласыздар.
және флешканы саламыз. Мына өзінің флешка салынатын жеріне. Телефонның және мынаған сұқып қоясыздар. Мінекей. Салып қоямыз. Енді біздің жағдайда флешкада емес, біздің жағдайда мынандай USB флешкада. Және оны біз OTG переходник арқылы жалғайтын боламыз. Мінекей. OTG. Және оны былайына сұғамыз. Яғни осылай қолданса болады. Енді біз бірінші қазір не істейміз? Жаңа телефонды өшірдік, өшірген соң біз хард ресетке жасаймыз. Включение кнопка, плюс және домой. Power button, power volume up деп қояма, қалай? Home. Отқанда плюс өшіріп қосу, домой. Үшеуін басып тұрамыз. Яғни хард ресетке түсіреміз. A3 шыққан соң мынаны өшіріп жібереміз. Қалған кнопкаларына жіберсек болады. Android шыққан соң. Яғни бір рет хард ресет жасай жібереміз ішінен. Мынау команд дейді. Кішкене күтесіздер. Егер флешкада кәдімгі микро USB флешка болса, соны сұқсаңыздар да болады. Енді бізде микро флешкада емес, ол жаңағыдай USB флешкада болғандықтан біз соны қолданамыз. Мінекей мына жерден бізге енді керек болатын Wipe Data Factory Reset. Осыған басамыз, минуспен төменге түсеміз. Yes. Wiping data, formatting data. Енді телефон толықтай өшіп жатыр. Енді reboot систем нодын таңдаймыз. Және телефон ол бізде кетті. Енді мына жерде 2016 ана мынау жарайды. Енді бізге OTG переходник керек болады қазір бізге. Немесе мынандай флешка болса да болады сіздерге. Флешка салын, егер сим-карта салатын жер жоқ болса, сізде мынандай флешка бар болса, және мынандай переходниктер бар болса, қолдансаңыздар болады. Және USB-дің орнына мына USB-ді сұғасыздар. Отқанда USB адаптер ғой енді мынада. Мына жақтан адаптер салынады екен, жақсы зат екен, осындай бар болса алып алсаңыздар жақсы. Енді біздің жағдайымызда мынандай OTG переходник. Енді бұны көрсеттік, жарайды. Біз қазір қолданатын боламыз. Телефон қосылсын. Кеңізде былай қылайық. Телефон қосылады, сосын жалғастыратын қылайық. Немесе видеоны монтаждасақ екен. Ускорение жасай саламыз, ештеңе етпес. Ускорение жасай саламыз видеоға. Мінекей бізде телефон іске қосылып жатыр. Android іске қосылуда дейді. Қош келдіңіз, жарайды. Қош көрдік. Окей. Бастау, начать немесе. Окей. Және даледе басақ нерді қараңыздар. Өткізбейді. Интернетке қосылсаң ғана өткізеді дейді. Енді қараңыздар, бұл жерден Wi-Fi-ға қоспайсыздар. Wi-Fi-ға керек жоқ. Қоспаймыз, Wi-Fi-ға қоспаймыз. Біз осы жерден, дәл осы жерден USB OTG-ны USB-ға сұғамыз телефонға. Былай қойып қоямыз, былай қойып қоямыз ба. Және ол бізде мінекей автозапуск Galaxy A310. Өшіп кетті ме, не болды? Жарайды, қайттан сол, қайттан тұғамыз. Мінекей X басазыламыз.
Мұны программамызды былай көрсетаймыз. Және bypass FRP дейміз де, окей дейміз. Red info, имейка, анамына басқаларын бәрін оқиды. Интернетке қосылмай тұрған күйінде. Енді қараңыздар, мына бетіне не шыққан. Мінекей жазу шықты. Бұл жерден view деген таңдаймыз. Мінекей көрдіңіздер ғой, интернетке қосылып тұрған жоқ ол бізде. Нет соединения, not connect Wi-Fi, not connect интернет, not connect сим-карта, в общем. Я, сим-картаны да салмайсыздар сим-картаны. Мінекей. Енді USB-ді шығарып тастаймыз. Мынау бізге не үшін керек? Қазір көресіздер. Жоғары оң жақтан үш нүктеге басасыздар да. Политика конфиденциальность. Енді осылайша интернет браузерге кіріп кетеміз біз. Мінекей. Интернет браузер. Енді бұл жерден жарайды болғанымыз, кітапқа басады екенбіз, сынаған. Отмена, cancel, журнал, history. Және history download, журнал загрузка дегенге басамыз. Және бұл жерде қарасында ештеңе жоқ, бірақ мына жақта стрелка шығып тұр. О, загрузка дегенде. Басасыздар. Басақ, және MyFile біз кіріп кетеміз, мінекей қараңыздар. Енді осы жерден USB отагыны сұғамыз. Кішкене күтеміз, оқу керек ол бізде, мінекей. Ол бізде оқыды. FRP bypass, біздің жағдайда FRP bypass. Quick Shortcut Maker. Quick Shortcut Maker. Настройки, неизвестный источник, unknown source деген дауыстар, басасыздар, окей. Орнатамыз. Quick Shortcut Maker. Және открыть бұл жерден. Енді мұнан сұқта сызсақ болады. Енді сіздерде жаңағыдай remote FRP Adrom деген файл болмауы мүмкін сіздерде. Оны скачать етіп алсаңыздар. Ең бастысы сіздерге осы Quick Shortcut Maker'ды скачать етіп алсаңыздар болды бірінші орында. Quick Shortcut Maker керек мұнда. Немесе флешкеде, жаңағы айтқанымыздай. Енді мына жерде біз приложение дегенге басамыз да. Ол жерден настройки. Орыс тілінде болған екен бізде настройки. Егер ағылшында болса settings деп жазасыздар. Settings. Настройки, посмотрите, try. Және телефонның настройкасына осылай кіріп кетеміз. Енді подключениеге басамыз да. Енді осы жерден Wi-Fi-ға кіреміз де. Wi-Fi-ға енді осы жерден қосамыз. Мінекей. Пароль жазып шығамыз. Мінекей. Подключение. Мінекей ол бізде жазылды. Артқа қайтамыз осы жерден. Настройканың ішінде енді келіңіздер біз осы жерден керек заттарды өшіріп алайық. Экран блокировка защита, security, lock security деген кіресіздер. Ең төмен нүктемізде others, settings, другие параметры безопасность, администратор устройства, және найти устройство. Выключить, деактивировать. Мінекей ол бізде өшіп тұр. Артқа қайтамыз, тағы да артқа қайтамыз. Енді мына жерге, настройка деген жерге. Мінекей. Хромға басасыздар. Продолжить. Далее пропустить. Жаңа айтқанымыздай, егер мынандай OTG переходник болмаса, жерге USB жерге флешка салсаңыздар болады. Флешкасын салып, қолдансаңыздар болады. Мінекей. Жерге флешка саласыздар, флешканы салып, қосып, қолдансаңыздар болады. Енді жерге келіңіздер. Телеет. Мінекей. Телеет деп жазғаны, телеет.ру файлы деген шығады. Осыны таңдайсыздар, келіңіздер. Россиялық Михаил Плюско деген досымыздың сайты. Файлы телеет.ру деген таңдай саламыз. Төменге кішкене түсеміз де. Файлы необходимы для снятия блокировка FRP деген басамыз. Осы жазуға басқан соң, мына жерде толықтай ашылады. Енді бұл жерден бізге керек болатыны
мінекей астында екен. Программа FFP-ROM деген тұрады. Осы скачать дегенге басасыздар. Және для скачивания мына жерде далее басамыз. Разрешить. Жерде окей. Енді жоғарыдан төменге кішкене түсіреміз. Жоғары оң жақта үшінік деген басамыз. Скачаны файлы деген болады. Осыған басамыз. Және ол бізге скачать етіліп жатыр екен. Кеңіздерін скачать етіле берсін, біз артқа қайтамыз. Артқа скачать етіле берсін. Бұл жерде артқа бір рет басамыз да. Мына жерге қайтадан мои деп жазайық. Мои файлы. Просмотреть. Загрузки. Мое память устройство. Download. Мінекей қазір скачать етіліп жатыр. Download папка. Chrome просмотреть, жоғары оң жақта үшінікте, скачаны файлы, мінекей 94%. Енді қазір таңда бұл осындай ұзақ, бірақ актуалды не деп айтсақ болады. Енді открыттен шыға қойды, жарайды біз оны баспаймыз да. Мына жақтан көрсетеміз, қалай кіруге болады, не істеуге болатын деген сияқты. Егер открытқа үлгермей қалсаңыз сіз, мінекей. Мои файлы, просмотреть, загрузки. Мінекей загрузки, FFP-ROM, төменге түсеміз, установить. Біз жаңа неизвестный источник дегенді өшіріп қойдық. Администратор устройства, найти устройствоны өшіріп қойдық. Енді бізге керегі. Бұл жерде готово. Артқа қайтамыз. Настройки. Просмотреть. Приложение. Apps немесе ағылшын тілінде болса егер. Төменге түсемізде бұл жерден приложениесіне сервис Google Play немесе Google Play сервис деген ағылшын тілін. Осыны выключить, енді остановить. Неке ол бізде өшірілді. Қайтадан кіріп көреміз. Өшпеген болса, өшірістір. Енді артқа қайтамыз да, осы жерде настройканың ішінде блокқа учетный запиське кіреміз. Учетный запись, добавить учетный запись, және Google таңдаймыз. Подождите. Және мына жерден Google-да аккаунт жазуға ол бізге рұқсат береді. Неге өзіміздің білетін Google аккаунтымызды жазамыз. Перейти. Енді өзіміздің паролімізді жазамыз. Сіздер өздеріңіздің, біз өзіміздің. Мінекей пароль жазылды. Далее басамыз. Принимаю. Бұлай басамыз да, енді қараңыздар артқа кішкене. Видео тоқтап қалды ғой деймін да. Жарайды ештеңе етпейді. 20 минуттан асып кетті ма деймін. Енді артқа қайттық настройкаға.
учетный запись кіріп қойдық, мінекей қараңыздар. Ол бізде G деп кішкене белгі шығып тұр. Енді біз приложениеге қайтадан кіреміз де. Все приложениеге басамыз. Отключенные, сервис Google Play, включить, артқа қайтамыз. Учетный записьқа қайтадан кіріп көрсек, ол бізде Google-дың белгісі ауысады. Енді приложениеге кіріп, жаңа FRP ROM bypass деген өшіріп салсақ болады. Дереу осы жерде мінекей bypass adrom frp.adrom.com деп удалить. Яғни сервис Google Play-ді қосып болғаннан соң, бұны өшіріп тастай берсек болады. Келіңіздер осы жерден телефон жайлы мәлімет көріп көрейік. Сведение ОПО, Android A3 2016, Android версия 7, 2017 декабрьдің 1-і екен, 2017. Енді осы жерден телефонды өшіріп қосамыз. Оны өшіріп тастайық. Қазір телефон қосылғанын жалғастырамыз. Мінекей бізде қазір телефон қосылды. Начать мына жерден. Wi-Fi қосылып тұра береді. Далее. Принять все. Далее басамыз. Кез келген Android 7-лерде осылайынан болады. Android, яғни Samsung A5 2016, A7 2016 деген сияқты болса, A3 Android 7 болса, осылай бір рет хард ресет жасай жібересіздер, одан кейін Wi-Fi-дан өшіріп, Wi-Fi-ға қоспастан жаңағыдай немен кіріп аласыздар. Компьютер арқылы YouTube-қа кіріп, YouTube-тан интернет браузерге кіріп кетесіздер. Енді бұрынғы модельдерде дереу Google Chrome'a кірмейді, YouTube-қа кіреді. Яғни интернет браузерге кіріп кетеді, Google Chrome'a кірмейді. Интернет браузер арқылы My файлға өтіп алуға болады. My файлға сіз өзіңіздің флешкаңыздағы жаңа QuickShot Maker сияқты приложенияларыңызды салып, сол арқылы настройка кіріп алсаңыздар болады. Мінекей ол бізде подождите деп тұр. Келесі команда шыққанға дейін күтеміз. Видеоны тоқтата тұрамыз. Мінекей нерде келесі команда шықты, не восстанавливать деген таңдаймыз. Мына жерде далее. Мына жерде не сейчас. Мына жерде төменге түсеміз деп, Samsung аккаунттан пропустить деп өтіп кетеміз. Және принять все, мына жерде алып тастаймыз. Яғни погода, анау прогноз керек емес бізге. Және 3-2016 Android 7 2021 жылы, мына қазір бізде маусым айы болып кетті. Толықтай блокировкадан ашылды. Енді телефон настройкасына кіреміз, настройки. Төменге түсеміз де. Егер телефон өзіңіздікі болса, осы күйінде қалдыра берсеңіз болады. Енді оны біз клиентке жасап жатқандықтан, клиентке біздің Google аккаунтқа жетеміз. Сондықтан біз Google аккаунтымызды өшіріп тастаймыз. Удалить. Wi-Fi. Wi-Fi-дің да оған қажет емес біздің Wi-Fi ол кісілерге. Сондықтан өшіріп тастаймыз. Және телефонның сведения ОПО деп тағы бір версиясын көріп жүрсек. Уровень безопасности Android 1 декабрь 2017. QuickShot Maker бар. Керек болса өшіп тастаңыздар, керек болмаса тұра береді деген сияқты. Мінекей видео ұнаған болса, видеоға міндетті түрде лайк басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Сау болыңыздар.